Бүгінгі бағдарламамызда біз оқушылар сарайындағы заманауи биотехнологиялар зертханасындағы балалардың жұмыстары туралы айтуды жөн көрдік. Бұл жерде балғындар, жауын құрттарын, тиляпия балықтары, көкөністер мен өсімдіктерді өсірумен айналысады. Соңғыларының қазір мұнда 400-ден астам түрі бар. Зертханаға кірсең болды, табиғат аясында жүрген сияқты әсерде боласың. Өсіп тұрған түрлі өсімдіктер, судың сылдырлап аққаны, осылардың бәрі адамды ерекше күйге түсіреді. Бір қызығы мұндағы өсімдіктердің басым бөлігі. Әдейі отырғызылған бөлме гүлдерін айтпағанда қалғандарының барлығы топырақсыз өсірілген. Оларға гидропоникалық әдіс қолданылыпты. В нашей лаборатории выращено уже более 4000 овощных культур. Біздің зертхана ашылғалы, яғни 3 жыл ішінде осы гидропоникалық әдіспен 4000-нан астам көкөніс пен 600-ге жоқ бөлме өсімдіктер өсірілді. Балғындар үшін бұл әдіс арқылы гүл өсіру өте қызықты. Өйткені балалар топыраққа отырғызылған өсімдіктерді жиі көреді. Ал мұндағылар олар үшін ерекше боп тұрады. Оның үстіне су бір жерде тұрмай, үнемі қозғалыста болады. Өсімдіктерге су арнайы құрылылар арқылы балықтар жүзіп жүрген бассейндерден келеді. Олардың әрқайсында 1,5 текше метр тіршілік көзі бар. Енді ойлап қараңыз, суды күн сайын ауыстырып отыру қажет болса, ол бір жағынан тиімсіз, екінші жағынан машақаты көп іс болар еді. Сол себепті мұнда арнайы тазарту құрылылар орнатылған. Ысырапшылдыққа жол берілмейді. Су сүзгіден өтіп қайтадан пайдаланылады. Бассейндегі суды фильтрлейміз. Бізде осы 3 фильтр бар. Ол бірінші осы табиғи фильтр, демек осы суды табиғи жермен арқылы осы тазартылып, екіншісі бізде ол осы күннің сәулесі немесе гамма сәулелер арқылы осы фильтрлейді. Келесі фильтріміз ол бізде осы әр киімді фильтрді, ол бізде тағы да фильтрлейді, содан кейін осы берілген су ол бізде гидропонды установкаларының ішінде осы өсімдіктерді өсіру үшін ол осы беріледі. Содан кейін бір уақыттың ішінде, мысалы 2 сағаттың ішінде осы су өсімдіктердің осы жерінде болады. Сосын осы су бізде тағы да бір рет фильтрлеп осы балықтарға енгізіледі. Егер жай суды алсақ, я тазартылған суды, ол мысалы берілген өсімдік немесе микрозеленді алып, ол бізде күннің ішінде мысалы 7 күн өседі. Ал демек, егер мысалы балықтағы суды алып, я осы балық өнімдерінен жасалған суды, ол бізде мысалы, егер оның ішінде осы пайдалы заттар, органикалық заттар болғандықтан, оның мысалы микрозелен бізде 4 күн, 5 күн ішінде өседі. Демек, осы 2 есе тезірек. Байқап отырғанымыздай, мұндағы судың өсімдіктерге пайдасы зор, сондықтан зертханада арнайы тыңайтқыш жасап шығарылыпты. Жалпы балғындар тіршілік көзін үнемі тексеріп, құрамындағы элементтерді бақылап отырады екен. Ал мынау зертханадағылардың мақтанышы – ніл тиляпиясы. Жыл өсегіш бұл балықтарға ерекше жағдай жасалған. Солтүстік Қазақстанның жағдайында бұл балықтарды өсіру мүмкін емес. Себебі бізде ол суық, ал суықты шыдай алмайды. Сондықтан да біз оны жабық су айналымда өсіреміз. Сонымен қатар, бұның пайдасы неде? Біз оларға қажетті температураны қоя аламыз, 22-24 градус. Сонымен қатар, біз бассейнді әрқашанда ауамен қанықтырамыз. Өйткені әрбір балық үшін таза және ауаға қаныққан су қажет. Енді балықтар немен тамақтанады деген сұраққа жауап беретін болсақ.
Нел тилапиясы құрғақ тағамдар мен және жасыл шөптерді қорек етеді. Мұнда келетін балалар оларды әр 2 сағат сайын тамақтандырып отырады. Кейде су жануарларына дайын тамақ сатып алынады. Арасында азықты жасөспірімдер өздері де әзірлейді. Біз белген осы балықтардың ішінде қалған қалдықты заттарды оны өңдеп, осы балықтардан біз осы қорым істейміз. Демек осы сең уақытында біз немесе осы балықтың осы тағамы немесе осы берілген бір жасушалы балдырлармен немесе осы берілген осы аквариумдық өсімдіктермен оны тағы да осы витамин арқасына деп оларды осы қорек етеміз. Жалпы зертханадағылардың айтуынша тилапия балықтары тағам талғамайды, есесіне салмақты тез жинайды. Тилапия балықтары өте жылдам өсетін көрінеді. Оны мына бассейнге қазан айында жіберілген шабақтардан-ақ аңғаруға болады. Сол кезде олардың салмағы 1 граммға да жетпейтін еді. Міне 4-5 айдың ішінде су жануарлары әжептеуір өсіп қалған. Қазір олардың салмағы 25 граммды құрайды. Өткен жылы мұндағылар гидропоника кабинетінде өскен балықтардың бір партиясын сатып үлгерген. Зертхана қаладағы мейрамханалармен келісімшарт жасасып, оларға тилапияны жеткізетін болыпты. Бұл жеткіншектердің ғылымға деген қызығушылығын арттырып қана қоймай, оларды кәсіпкерлікке баулу үшін де маңызды. Айта кету керек, қоғамдық тамақтану орындары өнімді тез таратып әкеткен. Өйткені бағасы арзан, әрі сапасы жақсы. Оның үстіне тилапия балығы дәмді әрі денсаулыққа өте пайдалы екен. Тилапия нильская балығы өзінің дәмдік сапасымен теңіз балықтарына тепе-тең болып тұрады. И сонымен қатар тилапия нильская балығының құрамында АЕ дәруменіне бай, коллагенге де, сонымен қатар әсіресе омега-3-6 дәруменіне де өте бай. Ақуыздың сіңуі 97% құрайды. Соның арқасында ол өте пайдалы. Сонымен қатар ең басты ерекшелігі оның сүйегінің аздығы. Соның арқасында олардың кішкентай балаларды үлкен кәрі ата-әжелерімізді жей алады. Келешекте мұндағы балықтардың санын арттыру жоспарда бар. Сөйтіп аталмыш жоба арқылы экологиялық таза өнім көптеп шығарылмақ. Ал ең бастысы өсімдік және тилапия өсіру бір-бірімен тығыз байланысты болғандықтан бұл су ресурстарын айтарлықтай үнемдеуге септеседі.